Кәсіп ашамын деген студенттерге жергілікті бизнес алыптары көмектесетін болады. Солтүстік Қазақстанда кәсіпкерлер палатасы жаңа жобаны іске қосты. Қалалы колледждердің бірінде іскерлік хаб ашылды. Ол қалай жұмыс істейді? Саят Ермектің бейнематериалынан біле аласыздар. В стране был дефицит видеокассет, и они разлетались, как горячие пирожки. Брали у Нурлана товар на реализацию, находили покупателя и перепродавали по более высокой цене. Тапшы товарларды қымбатқа сатып, ақша жасау бұл 90-шы жылдардағы бизнес. Егемендікке енді қол жеткізген елдің экономикасы ақсап тұрған шақ еді. Сондықтан ол кездің ұраны сол, бай болам десең, саудамен айналыс. Ал қазірше, қазір жағдай басқа. Баста идея болса, болды ал мүмкіндіктер шаш етектен. Әсіресе жастарда. Петропавлдағы колледждердің бірінде жуырда кәсіпкерлік хаб ашылды. Хаб дегеніміз орталықтың заманауи атауы. Жұмысы оның қарапайым. Студенттер жоба әзірлейді, ал оны жүзеге асыруда өңірлік бизнестің алыптары көмектеседі. Закрепить за ними менторов, именно на, как наставников. Әр студенттің өз тәлімгері болады. Тәжірбелік кәсіпкер оған ақыл кеңестерін айтып, бағыт-бағдар беріп отырады. Осылайша жекесін ашуға итермелей. Шыны сол, болашақ бизнесменге табысты бизнесменнен артық кеңесші жоқ. 18 жасар Елена Парфенова дипломалар күнін асыға күтіп жүр, бірақ 5 минутсыз бастауыш сынып мұғалімі жұмысқа жуы қарада шықпайды. Сәби сүйгіл отыр өйткені. Тек декреттік демалыста бос отырғанша, неге кәсіп ашпасқа? Некоторых молодых преподавателей. Насыратыны жоқ. Кей мұғалімдер бірінші екінші сыныптағы көп балаға е бола алмай жатады. Салдарынан бүлдіршіннің бастапқа білімі шалағай болып шығады. Өйткені әр балаға жеке көңіл бөлу керек. Сондықтан оқыту орталығын ашсам деймін. Онда балалардың мектепке сапалы даярлайтын боламын. Идеяда мүмкіндікті бар. Евгения Яковлева тігінші жуырда оқуын аяқтайды. 17 жасар қыздың қолы алтын, қазірдің өзінде көйлекті көзді жұмып, піше біледі. Ол да қарап отырмақ емес, талантын хапта табыс көзіне айналдырмақшы. Большой шанс научиться предпринимательству. Бұл хаб керемет жоба. Бизнесменнің шәкірті болу үлкен мүмкіндік. Менің арманым ателье ашып, тапсырыспен киім тігу. Алдымен өзім жұмыс істеймін, ал ісім өрге домалап жатса, аппаратура алып, жұмысшыларды тартсам деймін. Бірақ әзірге бұл тек идея, тек жоспар. Оны жүзеге асыра ала ма, жоқ па, әркімнің өз қолында. Орталықта ашқан кәсіпкерлер палатасы мен іскер азаматтар біздің міндет тек көмек дейді. Қаржылай емес, ақыл кеңеспен. Бұл көмекке кез келген студент жүгін алады. Қысқасы, кезекті жаңа жобаның арқасында солтүстік Қазақстанның бизнес саласында көп кешікпей жаңа есімдердің пайда болуы әбден мүмкін. Саят Ермек, Айгерім Мұқанова, Қазбек Арықбаев. Муниципалдық телеарна.